Сәлем, достар! Сіздермен шоу-бизнес арнасы. Видеом қызық болса, мені қолдап, достарыңызбен бөлісе кетіңіздер. Алтын басын төрге шығарамын. Ерке Есмахан Райымға деген сезімін жеткізді. Белгілі әнші Ерке Есмахан өзінің Инстаграм парақшасындағы сторис бөлімінде өнердегі әріптесі, әнші Райымға деген сезімін білдіріп, жазба қалдырды. Қазақ ер азаматтың басын алтынға теңеп, ерекше құрметтейді. Әр қазақ отбасындағы тәрбие сондай. Үлкен болсын, кіші болсын, ер адамды сыйлайды. Мен де дәл бүгін жүрегімнің иесіне ризашылығымды білдіргім келіп тұр. Мен үшін, біз үшін, біздің махаббатымыз, болашағымыз үшін әлемге қарсы тұрып, өз қазағымыздан мені қорғап, өсек хайп атты майданда жүр Райымбек батыр. Батыр атына лайық жігітім иманымен, ержүрек шыншылдығымен, қарапайымдылығымен, риясыз мені сүйе алатын ақынжанды болмысымен.